Қасым-Жомарт Тоқаев Владимир Зеленскиймен телефон арқылы сөйлесті. Украина президенті қоғамдық ұйымдары арқылы Қазақстанның көрсеткен гуманитарлық көмегіне ризашылығын білдірді. Сондай-ақ таяуда дауыста 80-нен астам елдің өкілдері қатысқан бейбітшілік формуласы атты. Кездесудің қорытындысы және Швейцарияда өтетін кезекті жаһандық саммитке дайындық жөнінде жан-жақты мәлімет берді. Сонымен қатар мемлекеттер басшылары Қазақстан мен Украина арасындағы гуманитарлық, сауда, экономикалық байланыстарды дамыту мәселелерін талқылады.